Шымкентте ашуға бой алдырған жігіт өзін де жарақаттады, мемлекеттің мүлкін де бүлдірді. Бұл жастар кафедегі түнгі отырыстан кейін өзара ұрысып шыққан. Сөйтіп, рөлдегі азамат көлігін артқа жүргізу барысында жолдың шетіндегі дүңгіршекті соғып кетеді. Соған және қасындағы қызға ашуланып, дүңгіршектің терезесін қолымен ұрып сындырған. Терезенің әйнектері азаматтың қолының көктамырын кесіп кетеді. Дүңгіршектің айналасының барлығы қан. Бұл оқиғаны сол маңнан өтіп бара жатқан полицияның экипаж мүшелері байқап қояды. Қызылғанды жігіт тәртіп сақшыларына да бірден бағына қойған жоқ. Инспекторлар оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлерін шақырды. Жігіт көп қан жоғалтқандықтан оған дереу көмек көрсету қажет болатын. Дегенмен машинаның ішіне кірген жігіт онда да бірден тынши қоймады. Автокөліктің артқы бампері мен дүңгіршек аздап бүлінген. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр. Таңғы сағат 6-лар шамасында Тассайдың жолында жол апаты орын алды. Мұнда ВАЗ-2114 автокөлігі аударылып кеткен. Абырой болғанда жүргізуші аман. Оның айтуынша, кенеттен алдынан бір ит жолға жүгіріп шыққан екен. Соны қақпайын деп рөлді кілт бұрғанда жолдың шетіндегі сайға қарай аударылып кеткен. Көліктің түбі қалмай қирады. Оны инспекторлар эвакуатормен оқиға орнынан алып кетті. Ал күндізгі сағат 11-лер шамасында Адырбеков және Мәделі Қожа көшелерінің қиылысында 4 көлік соғысып қалды. Mitsubishi Space Wagon, Daewoo Gentra, Lada Priora және Toyota RAV4 автокөліктері. Куәгерлердің айтуынша, алдында Daewoo көлігі бастаған Lada және соңынан Toyota көше қиылысына келіп қалғанда қарсы бағыттан келген Mitsubishi жолдың қарсы бағытына бірден шығып кетеді, сөйтіп Daewoo көлігін соққан. Сол кезде Daewoo көлігінің жүргізушісі бірден артқа жүргенде соңынан келіп қалған Lada мен Toyota-ны соққан. Куәгерлердің айтуынша, Mitsubishi-дің жүргізушісі күннің ыстығынан есін жоғалтқан екен, сөйтіп рөлге ие бола алмай қалыпты. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаны тексеріп жатыр.